осы дұрыс қой, ол көрсетеді міндет. Бірақ енді қазір мына әйелдерде перлік көп. Сосын қазір көрсетіп, түс көрсе бәрін аян дейді да. Мысалы Гүлмираның түсінің ішінден бәрін анау тұрған астықты арам шөбімен бәрімен бәрін жинап алсаң не болады? Ана ішінде шөріп күрішінде бар, күрмегі де бар, басқасы сондай болады. Сосын соны еліктен өткізеді. Бұл да қазір сондай. Сендердің анау көбінесе не істейді, мына аралдан ашылып, пәленнен ашылып дегендердің бәрі сондай жалған, неге жалғанып кеткен түске. Сол жалған түске жалғанып кеткен Гүлпайыз түс көруден қорқатын болды. Солай болды ғой. Енді қазір реттелді ғой түсің. Жәмен жәмен реттеліп бар. Соның өзінде арасына кіріп кетуі мүмкін. Өйткені қанша дегенмен сен күйеуің сырттан әйтеуір бір неменен жалғанып келеді. Әйтеуір отбасына біреулер жалаңбас біреулер кіріп кетеді. Сол ғой. Сосын соның бәрі әсер береді. Ол мүмкін емес. Оның бәрі мына түсіңе неге менің өзіме де аңдып жүрім қаншама неше түрлі түстер кіріп кетеді алдай. Бір алдаған мынандай болды. Оны ағым бұрынмен ағым екеуміз сөйлесетінбіз. Кәдімгідей екеуміз осы қасымда отырып ол несін айтатын, мен өз сұрақтарымды қоятын әйтеуір. Сөйтіп сөйтіп жүргенде бір күні ағыммын деп келіп отыр қасыма. Түріне қарасам түр шалар шалар болып кеткен да. Енді бір жағынан ойлап тұрмын, енді мені ана көп ана оқығаным да бір кейде бір пайдасы зиянды. Енді бұл тағы бір өзінің өмірінде кісілік бір дүниесі шығар деген деп сондай ой болды да. Соны тыңдадым, сөйтіп айтады, маған айтады да, мен бүлдірдім ата жолын, енді бұл ақбоз сұңқарлар қайтып көтерілмейді деп жаңа сондай айтып отыр да. Ой, өнеге өйтеді ол, құдай қаласа бәрі болады дегенді айтып, сөйтіп оятып жіберді. Сосын ойланып жүрдім, мен бұл неге бұндай маған түс көрді, ағым неге бұндай болып мен ағымым деп келді деген сияқты ойланып жүрдім да, кейіннен барып санаға салып жіберді Ібіліс деп. Көрдің ба? Ет шалбар шалбар болып ол ағым болып келіп тұр. Сосын болды, Ібіліс енді соны белгі берді, енді анау жалған деген аққулардың бәрін сөйтіп мен ағымды қатыратын болды. Сөйтіп енді көбісі сондай ағым болып бейнеліп қатырмады ғой. Маған ғана оны шалбар шалбар ағым емес деп көрсетті, қалғанда ол ағым болып келу керек. Соны көріп те ағым дейді, мына трикоменен сондай неменен тұр дейді да анау спортмен. Ол ақыретке барып әулиелік дәрежеден ешқашан оны өйтіп көрсетпейді да. Соны әрбір ақынмен болады да, түріне жалаңбас келді ма не келді ма соның бәріне қарау керек. Оның бәрі енді ол көрсету ақыл шапанмен көрсетуі мүмкін, былай немен көрсетуі мүмкін, қазір көптен бері келген жоқ. Себебі әлі аяның жүйесі жаланбай жатыр. Сондықтан қазір түстенгі кәрі қайтсаң әйелдердің бәрімен түс көрдім аян көрдім дейді да, қасиеттілер сөйтіп адастырады. Сол аян көрдім деп адасқан бір мінекей Гүлмира отыр. Сол кезде мен ұрысып жазған кезде ол сенің аян емес сен деп, сен алдап тұр деген кезде үн түнсіз қалды. Ақыры не болды? Міне енді ол ештен кеш жақсы, алла тағала көбісіне айтқан тоғызға дейін кешірім береді екен да. Ал бірақ олардың бәрі көбісі нәрсені жоғалтып алады ғой. Әлдеген осыдан кейін жоғалтып тастасаң да үлгересің, талай нәрсені меңгеруге болады. Енді бірақ ана қасиет жоғарылаған сайын аңдушы да көбейеді. Жаңағы Айша анамыз айтатын, бір шоқып екі қараңдар деп, қарға болыңдар деп. Яғни сақтық керек міндетті түрде. Ал ол еліктер деп болады, сол еліктер жетілмей жатыр. Еліктер жетіп, мысалы бижандар оның бәрін шағыр етті, ол жақсы келді ол бәрін. Бірақ оның өзінде оған тәрбиеші әйел керек, адаласып беретін. Біз ит сияқтымыз ғой, анау келінді арама шеріпке ит сияқты өліп кетеміз, оны жалғанып кетеміз. Тамақ іші сасиды ғой бәрі, теріні бүлдіреді, бәрі құртатын тамақ. Осындай жағдай қандай болды? Мінекей мен әйеліме айттым, үлкен әйелге, сен балдармен отырып тамақ ішкен, менің қасыма барып тамақ іш дедім. Сөйтіп жүрді да маған, не мен балдарымды ажыратасың ба деді да. Енді балдарға жолдастары келеді, сырттан папам рұқсат дейді да, тақия кигізеді де кіргізеді. Қарасам орысы да келіп жатыр, орманы да келіп жатыр. Столдың басында отырады да, столдың басында отырған анау деген қазір қазақ ма орысша біз тамақ ішеміз да, неғұрлым тіптен атымыз жерге жайыңдар да. Үйде анандай не болды ма, жаламасы не болды, дастархан жерге жайыңдар. Ана сөйгенде тамақ арамданбайды. Сендер столға отырасыңдар да, ана денеде күйіс анаған араласады. Енді олар столға отырсады, мен жерге не қаламын. Мен енді шамалғаным стол жазғым. Негізі жерге отырған дұрыс та, біздің аталарымыз жерге дастархан жайғанның өзінде де сен қанша не болғанда анаған сенің өлісің бармайды да, сен төмен тұр ғой. Тамақ арамданбайды аузына. Біз не істейміз, жоғары қоямыз бәрін. Оның бәрін солай қылып, орысқа не қылып, соның бәрі ана тамақты арамдайды, есімді көтереді. Иістің өзінің несі бар ғой. Жерден көтеріліп тұрады ол міндетті түрде. Солай жүреді. Ал мынау жерге нәрсе иіс анандай жаман иістер жерге жақындамайды, өйткені оны жер тартып алып жұтып кетеді. Жердің тартылыс заңы бар ғой. Сол тартылыс заңына бағынады. Осындай жағдайда сөйтіп жүргенде
ойым ай бұрынмай деді, қойдым енді, қойшы мен арпасы беремін да, әйтеуір бір ата жол жазбас жазылып жатыр, әйтеуір күтейін деп. Сөйтіп жүрген уақытта, бір уақыттары енді сол уақыттарда кімдерді айналар дайындай бастады. Міне Бағдаттардың бір менің несі осындай бір алатағы бұларында ниетін неғы қаншар, әйтеуір солай болғансыр, олар өздерінен келісіп, бір бірінен кездесіп, орташатын болып сөйтіп дайындалып жатса, сол уақыттарда маған үйді аластап жүріп те ақпарат түсе беретінді. Оны кітабының бірінші, я үшінші, бесінші кітаптың пәлен деген бетін қара, соны түзетейік та, ашып көріп қарасам, соны таңғалатын да, анау деген кәдімгі өз қателігім табылды да, сол үйді аласта жүріп те былай айдап жіберді. Сөйтіп отырғанда енді мен ойладым, бір күні қайты Шәкәрім атаның несін жазған ғой, соны түзетейік, ана санымен қарап көріп қарасам, ол Шәкәрім атамызға мен үн қосқанмын, ол мүмкін емес. Ана жәндіктер туралы сосын жүрдім де айттым, неге оны түсінемін, сұрашы деп. Айттыр, олан болмайды, артық кеткен деп айтты маған. Сөз елестетті де, жүрегім қонбайды. Сосын аңдырдым енді, басталды. Бұл не болды деген. Сөйтіп жүріп, ел сырқат белгісін қойдырттым. Айнұрға қойдырттым, қарлығашқа қойдырттым, гүлшақарға қойдырттым. Үшеуінікі деп келіп тұр жүйесі. Яғни бұған кір баған енді. Келіп тұр, көлеңкес бұрынғы, көлеңкес жаманды. Сосын соны айтсам, олар үмдетті маған сырқат болмасын деп. Міне, қазір тәкәбарлық жасады. Оқып кетті, ұсталды деп. Сөйтіп жүріп, маған түнде көрсетті. Бір немен көрсетті, үйде телефон бар еді, түрт несі тұтқасы жоқ, соны іздеп жүрді тұтқасы жоқ. Оятшы бір, қаласы, тоқтат деген сөз ғой. Сонан жан жүре бастадым мен, бейін ғой, айтпайын. Енді сол қабарды Айнұрға мен жайнамазың үстінде, сен үйінде жайнамазың үстінде Құранды қой сөйтіп қабар алдырып, дерек алдырып жүрдім. Қарасам нақты, әдей сынайын мен, бұрынғы өзің алған қабарларды сынайын, соны салыстырып, дұрыс алып, дұрыс алып тұр. Сөйтіп жүрдім да, енді маған кетесің деген, қалай деп кетуім керек. Жасын жасын билет алдым да, енді бұларға айттым да, маған орда дайындаңдар алды. Бұлар жарайтын жүгіріп жүріп бір ордан дайындады. Келдім сонда мен ауылы кезінде жеті ай үйден шықпайтындай перде салдым ғой. Мен жеті ай сонда адам көрген жоқпын, келген адамды келеді кетеді да, қалған атты сондан шықпай отырдым. Жеті ай сонда ата жолының жалғасы жетінші несі ары қарай жалғанып жазылды. Осын бұл тарих қойып тұрған. Егер де мен сол кезде не болмай қалсам, келісіп, ол болмайды, құрбаны балдардың көңіліне тимейін дейтін болсам, онда ол қалай болатын еді? Онда ата жолын жазбас, бүгін үн тоқтайтын еді да, бұндай жағдайға жетпейтін еді. Бұның бәрі осы бірінен бірі себеп болды мінекей. Бұның бәрі кейіннен бәрі тарихты қалады ғой, екінші тағы мынандай жағдай. Қазіргі мына діл дегеніне әйелдер сұрақ қойып жатыр да, мына әйелдер білімді болу міндетті ме деп. Міне қазақтың тарихында міне осы жағдайдан біз үлкен қиянат қыспаққа түскенбіз, осыдан біздің мына ашаршылығымыз, мына соғысқа осының мына ділден пайда болып отыр да. Себебі неге? Қазақта діл баста болған әлемде ең жоғарыда. Бірақ әлем сол ділден тіл білімі дамиды. Білім пайғамбарымыз айтқан, білім екі түрлі болады деген. Діл білімі бар, тіл білімі бар деген. Тіл білімі деген дін арқылы, өйткені ол ұрықпен байланысты. Яғни еркектердің көпке жалғануы, құпия ақпараттарды алуы, біздің қазақ халқында осындай болған, еркектер құпия ақпаратты біздің әулие билер өткен, 70 әулие көпке жалғанға, осылардың бәрі қазақ әйелдерінің қанында тұр, бірақ сол ділді енді қарам қарсылығын өсіру керек. Яғни білім керек та, біздің әйелдеріміз ондай қаттанмайды, білім болған жоқ. Ділді өсіру үшін әйелдер білімді болу керек. Шамалы да болса, мына кәрімнің жаратылыстан хабар болу керек та. Ол иманды, бұрын шариғатты бәрін біледі, бірақ жаратылыстан хабар жоқ. Осындай уақытта біз сынақ салып, мына орысқа қосылудың себебі бізді зорлап тұрып мектепке беріп қыздарымызды оқытты. Міне. Яғни біздегі ана қарсылыққа қалдырған тіл білімі әйелдерімізге, еркектерімізден бірыңғай сол тіл білімін меңгерді. Тіл білімі өскеннен кейін барып, енді діл білімі бізде төмендеп қалды. Ариат жоқ қазір, білім деген жоқ. Ділдің бәрі Яссауи бабамыздың айтып кеткен, діл қатайып кетті қазақта деген. Сол қазір ділдің қатайып кеткен, осыдан кейін мінекей бала туу, ділдің қатайғаны бала туу тоқтайды. Әлемнің ділі жоғалған, мысалы бір баладан артық туа алмайды көбісі, екі үш бала болды, тоқтайды. Діл қатайған кезде бала туу тоқтайды. Ал енді қарап отырсаң, Алла тағала енді ділді жұмсарту үшін кейбіреулерге тіптен бала керек емес адамдарға бір ошақты отырады. Қарасын, олар бала керек жоқ, оның бір екі болса да жетіреді дейді, бірақ ол соң текті құтқару үшін атарға бала береді.
бала береді техника. А кейбіреулер дерді өсім дегеннен кейін тоқтатып қояды. Өйткені оған енді мүгедек ұрпақтар келуі мүмкін. Не, Гүлбәрі, сендер сондай сынаққа түсіп тұрсыңдар. Дерді. Сондықтан дерді өсіру үшін енді не керек? Бұл қазір біз мына иманды өсіруіміз керек. Енді иман деген ол біздің бау осы 100 жылғы иман мен бүгінгі иман басқа. Біз иманды айтамыз ғой, ізгіліктен пайдаланып дейді ғой. Иман амалмен байланысты. Сендердің бұрынғы біздің жаңағы тезеп теріп қосып отырған әйелдердің қанын сендер амалдарың көп қой қимылдан қазір. Сендер қазір мына тұрмыстағы бүкіл техниканы меңгерулеріңді бәрін меңгеріп, сонымен бірге сендер қоса ана иманды, ана ариятты қоса меңгеруің керек. Бізде керісінше болып қалды ғой. Бәрі еркек шайналып кетті, қазір діліміз қатайып кетті. Міне осы заман келді, енді оны ділден емес, сөзбен түйді. Сөз қуаты, сөз арқылы. Қазір мына аруақтардың бата беруі, осы ата жолында жетелеу, осылардың бәрі ділді өсіру қазір. Енді діл өсіргеннен кейін, діл өсіргеннен кейін, діл бір қалыпқа жеткен ол тұрақты. Әйелдің ділі ол шек бір белгілі бір шектен артық өспейді. Міне. Бірақ ұрық өсе береді. Ұрық деген дән ғой. Мына астық дән көбейе береді. Мына жан бір қалыпты болса, сол көбейіп, сол қалыпта тұрады. Мінекей. Қазір бір жағдай сол енді ұрықты өсіру үшін сол бізде ұрық дән деген мына еркектердің несінде жыныстықтың төрт түрі бар, барды, бірақ оны өсіретін жан жоқ. Егер ана тұрған шөлейт неге не қызылын қарауынға жанды жауып уақытында не беретін болса, соның бәрі гүлденеді де. Бізде сондаймыз қазір. Еркектердің бәрі шөлге ұшыраған. Суысын жетпейді. Әйелдердің жан қуаты жетпей жатыр. Міне осындай бір қазір шөлейтте сортаңға айналған еліміз мінекей. Осындай жағдайда қазір сендерді ділді көбейткеннен кейін керінше мына осы дәндерді көбейтеді бір, бірақ арамыздан енді 100 мың адам ғана номадтық нәсілге жалғанады, яғни көктен ұрықтық қуат алады. Қосымша ақпарат алады. Бірақ ол ақпаратты, мысалы біздің өзіміз біліміз жоқ, қазір Бижанға ол ақпараттар келсін, ол Бижан оны неден білмейді, түс көреді. Бірақ оның қанында қалады да ол әйелге беріп, әйелдің білегіне жазып, ол құпия. Ол ертең бала болып өмірге келеді. Міне. Қазір сондай арпалыс басталды. Қазір мысалы сендердің жүрегіңде сондай өмірге намат нәсіл дамып келу керек. Қалай да. Сол ұрпақ арқылы біз көгеріп көктейміз. Міне осыған қазір келіп тірелді. Енді оны дұрысын мысалы бірінші әйел ол мына оттың басын түзеу үшін барады да бақытты ғұмын деп бару керек та. Өйткені олар бой жетпейді, ол қуат болады, еркек деген бойдақ болады, қанша дегенмен еркек мына кекті түзеу үшін болады. Сондықтан қызды жетісудан өткізіп алыңдар деген. Яғни жеті өзі түгел болсын деген да. Қазақта осындай мақал бар. Сол тек жерден қыз алып, анасына қарап қызын бағалап сөйтіп алған. Осындай жағдай қазір біздің өзіміздің махаббатпен үйленген әйелдеріміз ондай қуат жоқ, кезінде жоғалтып алды. Енді уақыты кетті, бәрі етеккір тоқтаған кезде, біз керемет тақуа болған кезде, оның бәрі ана жандық қуат көбейді. Үлгірмей болды. Балалар енді әрі төмен тексіздіктен туылғаннан кейін, жан әлсіз болғаннан кейін, ол анау кез келген нәрсеге жалғанып кетеді, тексіздене береді. Оны не істеу керек енді? Енді еркек қуатты осы ұрықты меңгергеннен кейін, ақ бақсылап мына таза неге жеткеннен кейін, ол келінше сол анау бақытсыз әйелге қолданылды. Ана екінші әйелді ол бақытты қыламын деп. Қазір ол бұл тағы да жоқ. Бұны түсіндіре алмайсың. Себебі неге? Ол екінші әйелін ғана қарама қарсы тұрып, ұрық арқылы түзеледі. Сол аруақта бір біріне қосылады, ана бақытсыздықты еркек түзеу керек. Қазір бақытсыз әйелдер көп қой. Бәрі бұл керемет білімдіміз. Жүр бәрі шетелді қаңғып не қылып күйеу керек десең күйеудің не керегі бар маған дейді да. Бірақ оның ертең жоғалып бара жатқан оның жоқ. Сол әйелдер енді қалай да мен еркекке қызмет жасаймын деп мына екінші күйеуге ондайлар көп екінші күйеуге күйеу керек міне міндетті түрде. Ал екінші үшінші төртінші әйел болама сөйтіп барып сонда ғана өзінің тұқымын сақтап қалады. Бұл қазақта ғана бар қазір. Біз айтқаны қазір ертегі сияқты. Осын тәжірибеден өткізу керек енді. Оның тәжірибе міне сендерді алға шығып отырсың, сендер осыдан тәжірибе өткізу керек. Қалай да өмірге наматтық ұрпақтарды алып келу керек. Қалай да өзіміздің тегімізді сақтауымыз керек. Бірақ оны әйелдер түсіне ме ол? Түсінбейді, мені қатып алды дейді қазір. Ал енді кімдерге мысалы гүлбайрыздарға әуелі өздерің сол балдарын өсіріп алыңдар дейді міне. Әр әйел өзінің жөні болады да. Ал кімге? Қыстаубайға келеді, қуасы келді. Бағы рұқсат береді. Ал енді қызғанам десең, демек онда зина бар. Қазір көзқарас солай. Ана қызғаншақ әйел болды ма, онда бұрынғы өмірінде зина жасаған деп. Қалай осылай таратып өріпті қалыққа білімді. Егер қызғаншақ өмірінде зина жүреді ғой,
Демек сен бұрынғы жаныңды жина тұр. Сен тазаланбағансың деп. Сондықтан дұрыс қой енді, кәрім сау ұстабай жасыр келіп некемді, енді қанау тұрған сенің қанау, екі ұлды бекіту үшін, сау қыстығы сол басқа тағыда, егер ол бірақ кәзі оған болмай, оны өзі ішінді. Ол қалысы қайта бүлдіретті, ол қайта осы ақпақсылық менгеріп, бір бақытсыз құтқаратын болса, ұрықтан қуат қосатын болса, сонда ертең мына сенің ана екі ұлыңның тегі түзеледі. Сонан туған ұрпақтар ертең енді 20 жылдан кейін олар өнім бере бастайды да. 20 жылда ел жаңа дейді ғой. 20 жылдан кейін сенің ұрпақтарың енді ол басқаша болып түрлене бастайды. Ертең олар уақыт келеді, біреу күйеуге, қызым болса күйеуге тиетін немене, оның әйелі сол кезде осы көріне бастайды. Бірақ оны алға бүйту 50 жыл ойланылады ма қазір? Ойлану жоқ. Бірақ білмейміз ғой біз ертең 20 жылда не болатынын. Осыны айтқанын көбі түсінбейді. Осы жүрек таза болу керек. Қазір көбісі сөз ұқпайды. Өйткені жүректерінде қарсылық бар. Сондықтан қазір міне нұрқисалар міне қазір бойдақ жүр. Үйлену керек міндетті. Онсыз ол міне бір әулиеге келген екен шәкірт боламын деп. Сосын сұрап сен қызбен әйелдермен қалай ғашық боласың? Жоқ, айттым мен оның нәпсінің соңында біле алмаймын, оған уақытым жоқ дегенде онда қайта өлепті. Әйелге ғашық болмасаң онда сенден не шықпайды. Сол сияқты оған да соны айтып жатырмын тапсырмын, бірақ енді бұл әруақтың тапсырмасы мен. Бар ғой небір жаңағы әйтеуір бағы ашылмай қалған кәрғыз да бар, жесірлер де бар, кімге қоса сен соған қосылуың керек та. Сонымен ғана сендер енді жаңадан өмірге ұрпақ қойының керек. Сондықтан ол үшін жетілу керек, оған лайық болу үшін құдайға жақындау керек та. Кенжебайлар да сондай құдайға жақындау керек. Біздің мақсатымыз қазір бір сендердің бәрлерінде бір дүниеге осын байлап қойып ол кәрім айтқанымыз, біздің мақсатымыз қалай да осыны саған үйрету керек, өмірде бір текті ұрпақ отбасына текті түзеу керек та. Біз әлемге соныменен үлес қосуымыз керек. Бұл енді сендер білгендерің соны жұртқа айта білу керек, тарата берілу керек. Қазір де осы жағы тоқтап қалдық. Енді мынандай не болдық, енді қазір біздің мына парламентте кеп бір не шығыпты, ана тілін, мына орыс тілінің статусын аламыз, біз ана тіліне деп береміз деген деп. Осының жағдайын ол көрдің ба, мына ақымақтық тағы қандай туындап жатыр. Қазір айтып отыр, үш тілмен ғылымды боласың деп тұр. Діл деген не? Ғылым ғой ол. Шәкәріміз атамыз айтқан, кемпірімнің жоқ қуаты ғылымнан жоқ суаты дегенде. Мен соны 3 жыл, 4 жыл сұрадым. Қайда қайда. Шәкәрім атамның басын 4 жыл барған кезде көрсеткенім де бұл. Мен түсінбедім, неге сонда ол заманда әйелдердің қайда, біздердің 10 есе, қазіргі әйелдердің 10 есе жоғары ғой. Ол тақуалы жағынан болсын, сөз жағынан болсын, ол заманның өмірі бөлек қой. Мен сол уақыттан неге сонда мына ділден неге әлсіз болды сіздің кемпіріңіз дегенді мен Шәкәрім атамнан сұрап жүрдім да. Сол кейде түсетін, сұрамайтын жоқ дегенде ол сұрағым көп деп қоятын. Мен бір адамды айтпаймын ба, тылсыма қоятын сұрақтарым. Сөйтіп жүрген кезде мен өзіме көрсеттім. Ғылымнан жоқ суаты деген сөз мына әйелдер қазіргі жан ғылымын терең меңгергеннен кейін осы ғылымнан суаты тоқтайды, яғни қасырып қояды. Мына Бағдаттың жаңағы мен келсем деп бір жағын айтып отыр ғой, бірақ қолынан суаты болса ол саған көмектесу керек қайта соны. Оны іштей ойлану керек қана. Менен қанша деген жан қуаты мен ұрпақтарыма аз барды ау, соған қалай да осымен күйеуім арқылы қуат қосылса екен. Мына ағашқа төрт тамыр болған жақсы ма әлде бір тамырмен? Ағаш қой сенің ұрпақтарың. Осыны айтқан екен де Шәкәрім атам, кемпірім жоқ қуаты ғылымнан жоқ суаты деп. Содан кейін мен кеттім деп. Міне бұл ғылымнан суат деген қазір осы діл білімі мінекей. Діл білімі ол бұрынғы біздің ата дәстүрімізді білмен шектеліп қалмайды. Діл білімі осы заманға сай, осы заманның, осы біздің салтымыздың, осы бір меңгеріп отырған білімге сай діл білімі деп өсіру керек. Болмаса діл білімін төмендеп тұрып, тіл білімін кәдімгі жоғары қуатыр, үш тілмен ғылымды боламыз деп жатыр, осының бәрі ібілістің ұрпақтары жасап жатқан. Діл тоқтатып қойып жатыр, өйткені қазақ ар ұяттың жаулықтың керегі жоқ, оның қосы өспеу керек, тазалықпен өседі ғой. Соның бәрін тоқтатып қойып жатыр, яғни өтіп жалған түстерді көргізіп жатыр әйелдерге қазір, бәрі қасиетті әйелдердің бәрі жалған түс көріп жатыр, сонымен ділін жоғалтып жатыр. Ол не ғой? Діл сендердің ана алатын хикмет аянменен байланысты. Діл сонда еркекпенен жалғанып, соның құпия білімен жазылумен байланысты. Діл енді айналып келгенде сол мысалы Абай атамыздан анадан төртеу туғанмын, атадан алтау туғанмын, жалғыз көрген жайым жоқ деген рух алты сипатпенен ата дейді, рух ата. Ол жерменен
жалғаным, өсімдікпен жалғаным, осын бәрі аталық қуаттар, жәндіктермен жалғаным, хайуандармен жалғаным, құстармен жалғаным, адамдық әруақтармен жалғаным. Осына аталық қуат дейтіні. Атадан алтау туған деген, алтаданнан да оның, мінеке алты рух бол ата деп атаған. Анадан төртеу туған деген, осы міне төрт аналық негізі қуат бар. Әйелдерді қандай қылындырасын, әйелдер негізі төрт түрде болады деген. Сондықтан, әй қанша анасын төрт әйелге дейін алындар деп Құранда тұрғанның өзінде де, сол қалайды, оны Құдай қоспаса, бір текті әйел, сол әйелге бір текті болса, бірін-бірін жақсы көреді де, маған ұқсайды, мына өзіне ұқсайды деп. Ал енді оның басқа тектен болатын болса, әйел оның егерді қарама қайшы тұрады. Сол Құранда айтқан, үйленсеңдер, әйелдерден төртеу алыңдар деген. Қорқсаңдар деген. Сендер Құдайдан емес, сонан ана, сол қатындардан қорқатын болсаңдар, онда біреуді жетеп, немесе күнмен алыңдар деген. Тіпті нәсіл шыдамасаң. Тегін аза берсін деген ғой. Ал енді кім, сонда тұр ғой, кім қорқпайтын болса, Құдайдан қорқайтын болса, онда ана әйелдердің қатындардың несінен қорқпайды, ана түрік түзуге тырысады да. Бәйбек атам сөйткен ғой. Ал қалар келді, домағанадан қалар келді, аналарын қарсы болса да соған үйленді, бірақ оны домағанына қыспақ жасады, тарихта бар ғой. Соның өзінде жаршақ атадан қаншама ұрулерді тарады. Сол оның бұл, айтуы жаршақ атан арқылы сол ана қожаларға неге жалғанды, қалған мына дулаттар бүкілдер соларға өзі бөлінді міне. Бұл тұрған өмірдің заңы ғой, тамыры ғой, бір тамыр, бәйдек атағы. Бұл осы өмірімізде бар. Бұны сондықтан айта жүруіміз керек, бұны білім қылып, дербілім түрінде сендер жүрген жерлер.